Итмұрынның пайдасы. Итмұрын бағалы дәрумендерге өте бай жеміс. Одан дайындалған дәрі-дәрмек медицинада асқазан және бауыр ауруларын емдеуге қолданады. Ал гүлдерін шайдың орнына пайдалануға болады. Достар, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Сіздердің болмашы әрекеттеріңіз біз үшін үлкен қуаныш және шабыт сыйлайды. Видеоны соңына дейін көріңіз. Итмұрын жайлы сіз естіп білмеген ақпарат болады деп сенемін. С дәріменіне бай жемісті емдік дәрі ретінде әрі дәрумен түрінде көптеген 100 жылдықтардан бері кәдеге жаратып келеді. Оны тибеттік медицинада да қолданған. Шығыста итмұрынды аса жоғары бағалап, оның адам күш-қуатын жоғарылататын, көңіл күйін көтеретін, әдемілік пен денсаулықты арттыратын қасиетке ие екенін айтады. Назарларыңызға итмұрынның емдік қасиеті жөнінде ақпарат ұсынамыз. Итмұрынның тек бір бөлігін пайдаланбай, тамырынан бастап жапырағын, гүлін, жемісінде емдік дәрі ретінде кәдеге жаратады. Өсімдіктен түрлі емдік шәрбаттар, тұнбалар, қайнатпалар мен сығындылар және шипалы өсімдік майын дайындайды. Сонымен қатар халықтық медицинада бауыр мен өт қабы ауруларында, қуық қабынғанда, жүрек ауруларында, туберкулезге шалдыққанда арнайы қабылдайды. Итмұрын жемісінің 10-15 грамын күніне 1 рет, ал тұнбасын күніне 2-3 рет жарты стаканнан ішіп отыру қажет. Итмұрынның жаңа піскен жемістерінен тосап қайнатып, кофеге ұқсас азықтар дайындауға болады. Мұндай тосаптарды шыны ыдыстарға құйып, қараңғы әрі салқын жерде сақтау керек. Итмұрын тұнбасын дайындау үшін оның кептірілген жемісін пайдаланады. Дайындалған тұнбаны дер кезінде, яғни қайнатылған соң бірден ішу қажет. Оны ұзақ сақтаудың қажеті жоқ. Итмұрын қайнатпасының пайдасы. Итмұрын қайнатпасын дайындау үшін 1 келі кептірілген жемісін 1 литр суда қоюланғанша қайнатып, артынша сүзгіден өткізеді. Дәміне қарай қант пен лимон қышқылын қосуға болады. Дайын болған тәтті қоймалжыңды су құйылған ыдысқа салып, тағы біраз қайнатады. Осындай тәсілмен қайнап шыққан қоймалжың сұйықтықты тыныс алу жолдары суықтағанда, суық тигенде ішсеңіз, тез сауығуға көмектеседі. Сонымен қатар, ота жасатқаннан кейін қаназдықта және қан айналымды қалыпқа келтіруде осы өсімдіктің жаңа піскен жемістерінен тұнба дайындап ішсе пайдасы мол болады. Қайнатылған тұнбаның 1 стаканын күн сайын ішіп отыру қажет. Асқазан қыжылы мен бүйректе тас болса, немесе әйелдердегі қан кету кезінде де итмұрын қайнатпасы көмектесе алады. Итмұрыннан дайындалған осындай тұнбалар мен шайларды үзбей ішіп жүрген адамның бойынан жұмысқа деген құлшынысын, ауруға бейім болмайтындығын аңғаруға болады. Сонымен қатар, бас ауруының да алдын алатын қасиеті бар. Итмұрын тұнбасынан шай дайындау үшін 1 ас қасық итмұрын жемісіне 1 стакан қайнаған су құйып, 10 минут эмальді ыдыста қақпағы жабық күйде қайнатады. Мұндай шайды 1 күн тұндырып қоюға да болады. Содан күніне дайын шайдан 1 стакан ішеді. Бұл өсімдік С дәруменіне бай болғандықтан, оның құрамында адам ағзасына қажетті микроэлемент көп. Сондықтан да оны жүкті әйелдерде ішуіне болады. Одан жасалған дәрілер адам ағзасы үшін өте қымбат, дәрі-дәрмектің орнын алмастыра алады. Итмұрынның тамырын күз мезгілінде қазып алған дұрыс. Оны салқын сумен тазалап жуып, қараңғы жерде сақтайды. Итмұрынның тұқымынан ауруды басатын жараларды жазатын өте қымбат май алуға болады. Оған қоса, бұл жидек сығындысы толық адамдарды жүрек талмасынан қорғайды. Жүрегі ауыратын және қан қысымы жоғары адамдар итмұрын тұнбасын күніне 40 граммнан 6 апта бойы ішуі керек. Итмұрын қосылған жасыл шайдың пайдасы.
итмұрындарды ұқыпты түрде пісіруге болады, бірақ оларды көбіне кәдімгі жасыл шай жапырақтарымен араластырады. Бұл сусын жақсы сергітетін қасиетке ие және көңіл күйді жақсартады, сергектікке серпін береді. Өнімді қайнату метаболизмді жылдамдатуға және артық салмақтан арылуға, ағзаны улы заттардан тазартуға пайдалы. Итмұрын мен жасыл шайдың құрамындағы флавоноидтар сусынға қартаюға қарсы күшті қасиет береді. Сонымен қатар агент жасушалардың метаболизмін жақсартады және онкологияның алдын алу қызметін атқарады. Итмұрын шайы неге әйелдер үшін пайдалы? Итмұрын шайын әйелдерге қайнату ең алдымен денені жасартуға пайдалы. Сусын теріні жақсартады және терінің серпімділігін қалпына келтіреді, алғашқы әжімдермен күресуге көмектеседі. Сонымен қатар итмұрын шайы ауыр кезеңдерді жеңілдетеді және менопаузаның жағымсыз белгілерін жеңілдетеді. Мазасыздық пен ұйқысыздық жоғарылаған, сондай-ақ диетадағы әйелдер үшін сусын қайнатқан жөн. Жүктілік кезінде 2 және 3 триместрде итмұрын шайын ішуге рұқсат етіледі. Бұл құрал әйелді суықтан сақтайды, ісінуге қарсы және іш қатудан сақтайды. Алғашқы кезеңдерде шөптен жасалған сусыннан бас тартқан жөн, өйткені бұл бұлшықет тонусын жоғарылатады және түсік тудыруы мүмкін. Емшек сүтімен емізу кезінде баланың аллергиясы болмаса, итмұрын шайын ішуге болады. Біріншіден, сіз күніне 5 мл-ден ішу үшін сусынды аз мөлшерде қайнатуыңыз керек. Жаңа туылған нәресте де теріс реакция болмаса, дозаны ұлғайтуға рұқсат етіледі. Кеңес: итмұрынның құрғақ жемістері мен жапырақтары аллергияны аз қоздырады, сондықтан лактация кезінде оларға артықшылық беру керек. Итмұрын шайы еркектерге неге пайдалы? Құрал әсіресе простатит және несеп жыныс инфекциясы бар ер адамдарға сұранысқа ие. Жалпы төзімділікті нығайту және тонды жақсарту үшін, либидо әлсіреген кезде және импотенцияның алдын алу үшін пайдалы сусын дайындауға болады. Итмұрын сусынын күшейту спортшыларға пайдалы. Итмұрын шайының дәрілік қасиеттері қан айналымына жақсы әсер етеді және қауіпті жүрек қан тамырлары ауруларының пайда болуынан сақтайды. Ер адамдар инсульт пен инфарктқа бейім, сондықтан сусын олар үшін ерекше құнды. Бұл қауіпті жағдайлардың пайда болу қаупін азайтады және өмірді ұзартуға көмектеседі. Итмұрын шайын қалай дұрыс дайындауға және қалай дұрыс қайнатуға болады? Итмұрын сусынын дайындаудың көптеген рецептері бар. Олардың кейбіреулері тек өсімдіктің жидектерін немесе гүлдерін қолдануды ұсынады, басқалары қосымша пайдалы ингредиенттерді қажет етеді. Бірақ кез келген жағдайда сусын тез және қажетсіз, қиындықсыз жасалуы мүмкін. Итмұрынды шайнекте қалай дұрыс қайнату керек? Кез келген рецепті қолданғанда итмұрын қайнатудың жалпы ережелерін сақтауыңыз керек. Сау сусын шыны немесе керамикалық ыдыстарда дайындалады. Металл ыдыстар мен термостарда қолдануға болмайды. Достар, егер бұл видео сіздерге пайдалы болған болса, жақындарыңызға және достарыңызға жіберулеріңізге болады. Өз денсаулығын жақсы күтетін, өз өмірін жақсы жаққа қарай өзгерткісі келетін адам болғыңыз келсе, ең алдымен денсаулығыңызды түзеткіңіз келсе, дәрігермен ақылдасыңыз. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін көп алғыс айтамын және қазақша арнаға қолдау білдіру үшін арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыз.